Оралда мемлекет пен жекеменшік әріптестікті дамыту бағдарламасы аясында гемодиализдік орталық ашылды. Заманауи жабдықтармен қамтылған мекеме енді науқастарға екі ауысымда көмек көрсетеді. Бұрын бүйрек ауруына шалдыққандарғанын тазарту үшін түнделетіп жүруге мәжбүр еді. Себебі сырқаттардың қанын тазартуға облыстық ауруханадағы 12 аппарат үлгермейтін. Таңғы 7-де басталған 4 ауысымдағы жұмыс түн ортасына дейін созылатын. Жаңа орталықта болса, бүйрегі қалыпты қызметінен жаңылған жандар уақытылы жәрдем алады. Бүгінде қалада мұндай медициналық көмекке мұқтаж 89 науқас бар. 4 жыл бұрын олардың саны 40-тан аспайтын. Кеште түнде келіп жүрдік. Енді жаңа центрде тек қана 2 смена болды. 2 сменада күндіз келеміз. Қазір көлік шығарып бізді алып келіп алып кететін жағдай жасаватыр. Өмір бойы осы аппарат өмір сүреміз енді.